Армысыздар, ардақты ағайын, тікелей эфирде ел алдында бағдарламасы. Бүгінгі хабарымыздың басты тақырыбы тілсіз жаудан сақтану туралы болмақ. Хабарға Батыс Қазақстан облыстық төтенше жағдайлар департаменті азаматтық қорғаныс басқармасының бастығы подполковник Данияр Тілеуханұлы Тілеуханов және Батыс Қазақстан облыстық төтенше жағдайлар департаменті мемлекеттік өрт бақылау басқармасы бастығының орынбасары Бейбіт Ербулатұлы Калимулдин қатысып отыр. Тақырыпқа сұрақтарыңыз болса 28-58-69 немесе 8777-264 15 WhatsApp желісіне сұрақтарыңызды жіберіңіздер. Студиямызға қош келдіңіздер. Енді өздеріңізге мәлім, халқымыз ежелден от пен суды тілсіз жау деп атаған. Енді осы жаз айы шығысы мен көктем туысы мен биыл енді күннің күрт ысуы мамыр айында белгілі болып отыр. Соның салдарынан суға түсу маусымы басталмай тұрып, адамдардың өздеріне демалсыз деп жаңағы ыстықтан қорғану үшін су жағалап, өзен жағалап кеткен жасыра алмаймыз. Енді қазіргі уақытта осы суға кету фактісі жыл басынан бері неше факті тіркеліп отыр, себеп салдары қандай, күні кеше ғана соң қоңырау соғылып, мектеп түлектерінің қуанышты сәтінде де қайғылы оқиға орын алып жатыр. Өте өзекті өртейтін өкінішті мәселе. Біз қайткен күнде осының алдын ала аламыз, қайткен күнде біз тілсіз жаудан қорғана аламыз. Осы бағытта әңгімеле отырсақ. Сауықтарыңызды тілеймін. Рахмет. Жыл басынан бізде 6 оқиға төтенше жағдайлар тіркелді. Соның ішінде бізде 4-еуі жаңағы ересек адамдар, 2-еуі мектеп оқушылар болып табылады. Енді нақты айтатын болсақ, соның ішінде 4-еуі, 3-еуі балық аулау кезінде балық аулауға барады да, күн ыстық. Суға түсуге тырысып, сол суға түсіп, ішімдік ішіп, сол суға батып жатыр. Ал енді нақты тоқтасам, мына 2 бізде мектеп оқушысы суға батып кетті 24 мамырда және 25 мамырда. Енді нақты тоқтасақ, мына 24 мамырдағы 3 бала Орал қаласына келеді. Өздері Сырым ауданының тұрғындары. Оралға келіп, қыдырып, жаңағы кейінетті, содан кейін үйге қайтып баратып, Теректі ауданының, Почтепный деген ауылының трассасында тоқтап, Ядовитый өзеніне барып суға түседі. Күн ыстық, соның ішінен біреуі суға батады, екеуі жаңағы 102-ге хабарлап, осындай оқиға болды. 24-де. 25-де аяққа қоңырау, қоңырауға қатысып, жаңағы бір топ балалар, 11-ші класс сыныптары, жаңағы мүліктер қара қамыс ауылынан 25 шақырып, сол жерде жаңағы Қалдығайыт деген өзен бар. Қалдығайыт өзені. Иә, сол өзенге суға түсіп, біреуі жаңағы суға батады, қалған балалар осы жаңағы адамдарға айтып, осы оқиға тіркелді, соны судан алып шығады өздері жаңағы тұрғындар. Ал енді келес 20-шы жылмен салыстырған кезде бізде 25-шы жылы 5 адам осы уақытқа дейін тіркелді. Бір адам артық биыл суға батып жатыр. Көрсеткіш көбейіп отыр. Көрсеткіш көбейіп отыр. Енді жаңа айтып жатырмыз, жоғалған адамдардың жалпы судан шығуы да жаңағы таптырмайтын, ұзақ уақыт суға батып кету таптырмайтын фактілер де болады. Жалпы суда іздеу уақыты, жалпы құтқару жұмыстары қалай ұйымдастырылған, жаңа суға түсуге болмайтын, рұқсат етілмеген жерлер бар. Жалпы осы бағытта жұмыстар қалай жүргізіліп жатыр? Бізде облыс әкімдігінің қаулысы бар. Сол қаулыға сәйкес 69 шамалы орын жер бар. Жаңағы суға түсуге рұқсат берген жер 69. Арнайы рұқсаты бар жер. Иә. Соның ішінде 10-ы иесі бар. Кәсіпкерлер. Сол кәсіпкерлер жаңағы 34-ші бұйрық бар, соған сәйкес сол орындарды, жағажайларды 34-ші бұйрыққа сәйкес орналастырады. Құтқарушы қояды, қайық жаңағы соған сәйкес бәрін орнатады. Сондай 13 орнымыз бар. Енді сол 13 орнымыз бізде жаңағы Орал қаласында 4-еу, Бәйтерек ауданында 4-еу, и жаңағы Теректі ауданында 6-ау.
сонымен барлығы 13. Нақты иелері бар. Сонымен қатар, біз арғарай жұмыс жүргізіп атырмыз. Басқа аудандарға да осындай орындар анықтау үшін, жәнегі суға түсетін жерлер болу үшін осындай жұмыстар атқарып жатырмыз. Дегенмен, бізде 19 жылдан бастап модульна каркасыны бассейн деген болады. Сондай бізде 22 модульна каркасыны бассейн бар. Бүкіл облыс бойынша. Оның ерекшелігі қандай? Оның ерекшелігі жәнегі оқушылар паркте орналасқан, лагерде орналасқан модульны бассейндер бар. Соған барып, инструкторлар жанында тұрады, құтқарушылар. Арнай үйретет. Арнай үйретет, со жерде суға түсе бер алады. Жәнегі жаға жайға барып, су айдындарына барып, суға түсу не емес. Осындай суға түседі. Жақсы, енді жаңа айтып жатырмыз, хабарымыздың басында тілсіз жау от пен су деп, енді күннің күрт ысуы салдарынан жалпы өрттердің тіркелу фактысы қалай? Соңғы кездері жалпы неше өрт тіркелді, оның себеп салдары, неден шығып жатыр өрт, дала өрттерінен сақтану үшін қандай сақтық шаралары қазіргі таңда жүргізіліп жатыр, осыған тоқталып отырсақ. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, енді мына статистиканы ала кетсек. Ағымдағы жылдың басынан облыс аумағында 162 өрт тіркелген болатын. Өрттен 4 адам қаза болды, 3 адам жарақат алған. Материалдық шығын саны 4 миллион теңге құрап тұр. Бүгінгі күнге өткен жылмен салыстырғанда, ұқсас кезеңмен салыстырғанда өрттердің саны 7%-ға азайып тұр. Былтыр осы уақытта 174 өрт тіркелген. Және зардап шеккендердің саны 37%-ға азайып тұр. Былтыр биыл 3 адам болса, былтыр 7 адам. Қаза болғандардың саны бұрынғы деңгейде қалып отыр. Былтырда 7, биыл да 7 адам осы кезеңде. Енді өрттердің 63% жаңа тұрғын үй секторында орын алған. Және де 21% жаңа көліктерде негізгі орын алған өрттердің. Қазір уақытта тұрғын үй секторында өрттердің саны 16%-ға төмендеп тұр. Биыл мысалы 102 өрт болатын болса, тұрғын үйде былтыр 120 өрт тіркелген болатын. Өрттердің негізгі себептері орын алып тұрған, ол біріншіден жаңа электр жабдықтары мен тұрмыстық электр аспаптарын монтаждау және техникалық пайдалану ережелерін бұзу. Ол 43% алып тұр бізде себептері. Екінші себебі оттың абайсыз қолдануы, 33%. Және де жылыту маусым кезеңде жылыту пештер мен тұрмыстық газ құрылғыларын орнату және пайдалану кезінде өрт қауіпсіздік ережелерін бұзу. Ол 20%. Басқа да себептері бар. 4% ол жаңа қасақаны өрт қою, температурның әсерінен болу, жарылыстар болады кезде, 4% орын алып тұр. Биылғы жылы енді дала өрттері тіркеліп үлгерді ме қазіргі уақытта? Бізде енді дала өрттері жаңа тіркелген жоқ, бірақ дала жанулары бар. Орысша айтқанда пазар мен загарайын дейді. Жанулары тіркеліп тұр. Биылдыққа 17 табиғи жану орын алды. Облыс бойынша жалпы жаңа құраған алаңы 179 гектар. Мысалы айта берсек, Орал қаласы бойынша 10 жану, Бөрлі ауданында 4 тіркелді, Тасқала ауданында 1, Жәнібек ауданында 1. Және теректі ауданында біреу. Табиғи және орман өрттері биыл тіркелген жоқ. Енді өткен жылмен салыстырсақ, ұқсас кезеңмен былтыр 112 табиғи жану тіркелген болатын, 1201 гектар құраған. Өткен жылдың ұқсас кезеңмен салыстырғанда табиғи жанудың саны 84.8%-ға азайып тұр. Оның себебі былтыр бізде биыл жаңа табиғи жану сәуір айының бірінші жаңағы, екінші 10 күнінде басталып тұр. 11 сәуір күні басталды, а былтыр 20 наурыз күні басталды бізде, бір ай бұрын. Ол жаңа былтыр бізде жауын шашын қар аз болуына байланысты суан. Табиғи жанудың негізі себептері халықтың отты абайсыз қолдануы және құрғақ шөпті рұқсатсыз жағу болып табылады. Енді жаңа айтып жатсыз, техникалық қауіпсіздік ережелерін сақталмауы салдарынан болады деп. Жалпы осы жаз көктем шығысымен жермен жұмыс істейтін диқандарымыз, шаруаларымыз,
осы техникалан қауіпсіздігін сақтау үшін алдын ала дайындықтан бір өтпей ме? Оларға да бір белгілі бір жауапкершілік жүктелуі барысы туралы айтсаңыз. Қазір уақытта мына бізде аудандар бөлімшелері бар, төтенше жағдайлар солар жаңа ауылда орналасқан жаңа ауыл шаруашылық бөлімдерінің қызметкерлері, соның ішінде жаңа техникалық назор дейді ғой, қадағалайтын байқаудан. Қазір уақытта сол техникалық байқау өтіп жатыр. Біздің қызметкер және ауыл шаруашылық бөлімінің бір қызметкері барып мына ауылдық округтерге шығып техникаларды бір жерге жинап жаңа техникалық инженер жаңа өз саласын қарайды, тексереді. Біздікілер жаңа өрт алғашқы өрт құралдары бар ма жоқ па, трактордың жаңа техникалардың жаңа искрогаситель дейді ғой, соларын тексереді. Сосын бізде әрбір округте ерікті өрт құрылымдары құрылған болатын, соларын жаңа дайындықтарын тексереді. Біріншіден қазіргі уақытта сол жұмыстар жүріп жатыр, мамыр айында бітеді ол жұмыстар. Жақсы, енді жаңа айтып жатырмыз, енді қай өрттен болсын, судан болсын, жалпы құтқаратын арнайы құтқарушыларымыз болады, өрт сөндірушілеріміз болады, сүңгуірлеріміз болады деген секілді. Оларға да белгілі бір талаптар қойылады, олардың кәсіби әзірліктері қалай пысықталады, жалпы жоғалған адамды іздеу үшін қанша уақыт мерзімі болады, неше күн іздейді, осы жөнінде де айта отырсақ дейміз. Енді төтенше жағдайлар департаментінде бізде мына жаңағы водолаз дейміз ғой, сүңгуірлер, қазақша сүңгуір дейміз, сүңгуірлері бар. Осы төтенше жағдайлар басқармасымен бізде осы жазғы уақытқа патрульдік жұмыстар жүреді. Соған 72 құтқарушы, 21 жүзу құралы, бір катер, 15 автомобиль жаңағы дайын тұр. Ол сол жаңағы біздің водолаз еді ғой, соларға. Олар күнделікті рейд жүргізеді. Ол Орал қаласында Чапаев кенті, Шалқар көлі осы жерлерде рейд жүргізіп жұмыстарын атқарады. Сонымен қатар жаңағы оқиғалар болып жатса, суға батып, олар сол оқиғаға шығып жаңағы жерлерді іздеп, ол адамды тезірек табып жаңағы құзыретті органдарға беріп тапсыруға жұмыс атқарады. Жалпы енді осы таптырмай қалатында фактілер болады. Жылдап іздейді, жылдап жаңағы ағайын туыстары үміттерін үзбейді. Кейде осындай жағдайлар болады. Жалпы неше уақыттың ішінде іздеу тоқтатылады? Қанша мерзімнің ішінде? Нақты ондай мерзім берілмеген, табуға тырысады, бірақ ондай оқиғалар болды, бірақ көп емес. Көбінесе біздің жаңағы водолаздар іздеп тауып жаңағы нені адамды құзыретті жұмысшыларға беруге тырысады. Енді сонымен қатар облыс бойынша жаңағы бізде төтенше жағдайлар комиссиясы бар, облыс әкімшілікпен құрылған, бірқатар жұмыстар әкімшілік тапсырма берген осы жазғы мезгілге, су мезгіліне. Содан сонымен қатар бізде департамент полициясымен, әкімшілікпен, төтенше жағдайлар департаментімен бірлесіп күнделікті рейдтік жұмыстар жүреді. Бүкіл 12 ауданда и қалаларда. Орал қаласында, Ақсай қаласында сағат мөлшері сағат 16-дан сағат кешкі 8-9-ға дейін түн батқанша. Памяткілер үлестіреді, үгіт насихаттар жүргізеді. Алдын ала жұмыстар ғой. Алдын ала жұмыстар атқарады. Және білім басқармасына да іс-шаралар жүргізеді білім басқармасы. Бірлесіп. Өздерінің жаңағы сайттары бар, өздерінің жаңағы бұқаралық ақпарат жүйелері бар, солармен үлкен жұмыстар атқарады, видеороликтарды шығарады, жаңағы ата-аналармен тікелей жұмыс атқарады. Сондай бір қатар жұмыстар бізде атқарылады.
Жақсы, енді түсінікті. Жалпы енді қай жұмыстында нәтижелі болу үшін алдын алу жұмыстар жүргізілетіні белгілі ғой. Енді өрт сөндіруге қатысты да. Елімізде енді өздеріңізге мәлім, биыл жаз шықпай жатырып, шығыс облыстарда үлкен өрт оқиғалар тіркелді. Бір ауыл өрт көранды, адамдар зардап шекті. Осындай үлкен қайғы қасірет орын алмау үшін сақтық шаралары күшейтілуі тиіс деп ойлаймыз. Сондықтан осы бағытта жүргізіліп жатқан жұмыстарға тоқталып отырсаңыз. Иә, енді өзіңіз білесіз, 10 мамыр күні Шығыс Қазақстан облысында Риддер қаласында орын алды үлкен өрт. Бізде биыл онда 37 тұрғын үй өртеніп кеткен болатын. Оның себебі сол тұрғын үйлер орман алаңында орналасқан. Ондай өрт бізде былтыр да болады. Осы біздің облысымызда Калавертный ауылы, Ақжайық ауданында болды. Өрт шарпыған жерлер. Үш үй өртеніп Калавертный ауылында. Ондай өрттер тіркелді. Енді сондай өрттерді болмау үшін алдын алу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Қазіргі уақытта суда қауіпсіздік бойынша, сосын дала табиғи өрттерді алдын алу қауіпсіздігі бойынша біздер бірлесіп жұмыс істеп жатырмыз. Бізде жедел топтар құрылды. Жалпы күнде әрбір ұялы телефоны бар адамдарға хабарлама келіп жатады. Хабарлама келіп жатыр. Бірақ оған мән беріп жататын адамдар сирек. Күннің ыстықтығы, өрттен сақтану жөнінде, дала өрттерінің алдын алу бағытында суға түсу, мас күйінде суға түспеңіз деген түрлі ескертулер келіп жатады. Бірақ енді оған құлақ асып жататын адамдар көп емес. Өкінішке орай солай. Оның сыртында қандай жұмыстар бар? Оның сыртында біздер күн сайын қазір бастадық. Күн сайын табиғатта демалып жатқан адамдардың бастарына барып, рейдтік шаралар жүргізіп жатырмыз. Осы күнге біз өрт қауіпсіздігі бойынша, мысалы айта кетсек, 168 рейдтік шара өткіздік. Демалыс күндер біз демалмай, халық біріншіден демалыс күндер шығады ғой табиғатқа. Біздің қызметкерлер сол демалыс күнде жедел топтар құрылып, күн сайын шығып жатыр қазір. Жадынама таратып жатырмыз. Бейнероликтер түсіреміз айтқандай. Сонымен қатар сол демалып жатқан адамдар әкімшілік құқық бұзушылық тіркелсе, әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Тартылып жатқандар бар ма? Тартылып жатқандар бар. Осы күнге біздер 35 тұлға тартылды. Біз өзіміз 336 бап бар. Өнеркәсіптік және тұрмыстық қалдықтарды жинап қою және өртеу туралы. Сонымен біздер 26 тұлға тартылды. Сонымен қатар орман инспекциясының қызметкерлерімен 367 бап деген бар. Әкімшілік кодексінде ормандарда өрт қауіпсіздігі талаптары мен санитарлық қағидалар бұзу туралы. Сонымен 9 тұлға айыппұл 131 мың айыппұлға тартылды. Ол жұмыстар қазір жалғастыруда. Енді қауіпсіздік ережелерімен бірге жалпы мамандардың айтып жатырмыз кәсіби біліктілігі, жергілікті жерде техникалар, өсіруді құралдары жеткілікті ме? Жалпы ерікті өрт сөндірушілер жасағы бар деп жатырмыз. Олардың өмірінің қауіпсіздігі қалай болады? Енді облысымызда бізде 152 ерікті өртке қарсы құрылымдары бар, құрылған аудандарда, округтерде ауылдық. Соның ішінде биыл бізде 13 ерікті құрылымын қоғамдық бірлестік нысаны ретінде құрдық. Документалын тіркеп, юстиция органдарын тіркеп. Олар қазіргі уақытта барлығы дайын, өртке уже жануларға шығып жатыр. Су тасығыштар бар ауылдарда. Тракторлер, басқа да бейімделген техникалар, аспалы өрт сөндіргіштер, енді жетпей жатса, бізге заявка түсіреді, қосымша біз болса береміз оларға. Сонымен қатар жергілікті атқарушы органдармен мемлекеттік өрт сөндіру бөлімдері жоқ елді мекендерде өрт сөндіру бекеттерін құру жұмыстары жүріп жатыр бізде. Қазіргі уақытта 18 өрт сөндіру бекеті құрылды әкімшіліктермен. Өздерімен. Сол 18 өрт сөндіру бекеті 62 елді мекенде өрт қауіпсіздігін қамтамасыз етіп тұр қазір. Рахмет. Енді өртке қатысты сөз болғанда тек қана дала өрттер емес, енді елді мекендердің жалпы тұрғындардың өрт қауіпсіздік ережелері де сақталу керек қой. Бұл бағытта да жалпы жұртшылыққа тұрғындарға түсінік жұмыстар жүргізіп жатқан болар. Әсіресе көп қабатты үйлерде халық тығыз шоғырланатын жерлерде өрт қауіпсіздік ережелеріне қатысты
жалпы алдын алу жұмыстары, арнай жүргізіліп отырған рейдтер нәтижесі қалай? Жалпы талапқа сай болмай жатырған мекеменің кәсіпорындар бар ма? Әрине біздер жаңа жартышылдық жоспар құрылады, жаңа шаруашылық нысандар тексеру. Бірінші жартышылда біздер білім беру нысандарын тексереміз. Қазір уақытта уже мамыр айында уже біздер бітіріп жатырмыз ол нысандарды. Әрине бұзушылықтар бар, олар енді шара қолданылады. Көбіне қандай құқық бұзушылықтар орын алады? Енді нысандарды айтатын болсақ, шаруашылық жаңа біріншіден өтсөндіргіш құралдар жетпеу. Мүлдем болмайтындар бар ма жалпы? Мүлдем болмайтындар жоқ, енді бұрын болды, қазір енді бізде жылдан жылда тексергесін нәтижесі бар, бірақ сонда жетпей жатады. Яғни автоматикалық өрт дабылы бұрын мысалы мектептердің көбінде болған жоқ, қазір 95%-дай бәрінде бар. Бірақ болғанмен де жаңа жұмыс жасамай тұрады. Техникалық жаңа келісім шарттар болмайды, жаңа тексеріп тұруға. Сондай бұзушылықтар, сосын жаңа электр құрылымдар жағынан болады бұзушылықтар. Жұмысшылардың жаңа бірінші несін білмейді, өрт кезінде қандай жаңа не істейтіндерін. Қай есіктен шығу керек, қай жолмен жүру керек, дабыл болғаннан кейін адамдар ол жерде абдырап қалуы мүмкін. Сондықтан арнайы мамандар бар ма жалпы мекеме кәсіпорындарына осыған жауап беретін? Енді заң бойынша әрбір мекеме басшы өздері бірінші өздері жауапты болады. Оның ішінде өздері жаңа бұйрығымен техникалық қауіпсіздікке жауап беретін, өрт қауіпсіздігіне жауап беретін бұйрығымен болады олар. Нұсқаушы. Иә, нұсқаушы. Олмен қатар бізде тексеріс кезінде өзімізде жаңа дәріс өткіземіз, инструктаж өткіземіз, жаңа эвакуация оқу жаттығу жасаймыз, оның бәрін көрсетеміз. Енді тұрғын үйлерді бізде енді тұрғын үйлер айта келсек, оны жылыту маусымы кезінде біз жұмыс жасаймыз. Біріншіден ол жаңа 1 қыркүйектен 11 сәуірге дейін біздер бастап жасаймыз. Енді биыл бана айтып кеттім ғой, өрттер тіркелді. Үйлерді біз қазір заң бойынша тексеруімізге хақымыз жоқ. Біздер сондықтан жаңа үйлерді аралап тұрғындармен әңгіме жүргізу, жаңа жарнама таратамыз. Енді үйлеріне кіргізеді біреулер, жаңа қарап кеткенше онда қараймыз, түсіндіреміз. Жаңа газ жағынан газ қызметкерлері бізге бірге жүреді, жаңа жергілікті полиция бірге жүреді. Енді жаңа сізбен біз әңгімелеп отырған алдын алу шараларына осы пандемияның салқыны әсері болған жоқ па? Көбіне барлық салада қазір қашықтықтан жұмыс істеу жоспары жүзеге асырып жатыр. Қашықтықтан жұмыс істеуге жолға қойылып жатыр. Осы мәселе. Өрт болған жағдайда ол пандемияға біз қарамаймыз ғой. Ол үшін енді өртті алдын алу бағытындағы жұмыстар. Ондан енді көп пандемия бізге әсер еткен жоқ. Енді былай болды, бірақ енді біз барымша жұмыс жасап жатырмыз. Халықты енді өрттен де өлім болуы мүмкін, пандемиядан жаңа сақтанамыз деп өрттен де өлім болуы мүмкін. Біз көп қарамай жаңа жұмысымызды жасап жатырмыз. Енді әрине қызметкерлер өздері жаңа маскаларын тағып сақтанып, бүкіл санитарлық нелер ұстап жатырмыз. Дұрыс. Енді жаңа айтып жатырмыз, күн соңғы аптада күрт ысып кетті. Жалпы жұртшылықтың сая іздейтін, көлеңке іздейтін тұстары бұл енді судың жағасы. Жазғы демалыс кездерінде көптеген азаматтар демалыс орындарына барады. Жаңағы мұхит теңіздерді айтпағанда осы іргедегі өзіміздің осы облысымызда өтетін үлкен үш өзен, су айдындары, көлдер осы мәселеге қатысты қауіпсіздік ережелерін сақтау хақында маман ретінде біздің көрермендерімізге кеңесіңіз қандай айта тұрсаңыз? Енді бізде жаңағы мәслихаттың шешімі бар. 246 жер бар суға тыйым салынған, суға түсуге болмайды. Рұқсат етілген жоқ. Етілген жоқ. Жерлер. Yeah. Сол жерлерде бізде белгілер тұр. Белгілер 246. Арнайы қойылған белгілер бар. Және 34 ақпараттық стендтер тұр. Ол сол жерде тыйым салынған жоқ, суға түсуге болмайды. Бізде қалай? Жаңағы кісілер барады, тыйым салынған жерге барып, ішімдік ішеді, суға түседі. Оның өзеннің түбі жаңағы тазаланбаған, ол жерде тастар жатыр, жаңағы стекло жатыр, олар барады да суға түседі, ішімдік ішіп. Мен жаңағы статистикаға жүгінсек,
алты адамның үшеуі балық ұстап барған. Балық ұстауға барған, содан ішімдік іштеп, суға түсіп кеткен. Сонымен біз қатарласып жаңағы балық ұстау инспекциясы бар. Олар осы екі айдың ішінде 55 хаттама толтырыпты осы балықшыларға. Негізі бірінші июньға дейін балық ұстауға болмайды екен. Олардың заңы бойынша. Рұқсат етілмеген. Соның өзінде де бізді заңды бұзып, біздің адамдар барып. Жалпы суға түсу маусымы басталды ма қазір уақытта? Негізі бізде... Арнайы рұқсат бар ма қазір? Арнайы рұқсат. Негізі егер де, жәнегі, қазір түн суық, күндіз ыстық, 35 градустан жоғары. Күндіз барат, су суық, адамдар барып суға түскен кезде, жәнегі, аяқтары тартылып жатады, судың суықтығынан. Және сіңірлері тартылып атады, содан суға бататындар да болады, ондай оқиғалар болған. Сондықтан әбден су жылынған кезені мөлшері 1 июньнан басталады бізде. 1 июньнан бастап түсет, содан арғарай түсуге болады мөлшері. Уже су да жылы сол. Ал енді, жәнегі біз айтайын дегенім енді менім. Екі бала мектеп оқушысы. Әр адамның өмірі өздерінің қолдарында. Сонымен қатар мына ата-аналар өз балаларымен жаңағы үгіт-насихат қараусыз қалдырады, үгіт-насихат жүргізбейді. Жаңағы түсуге болмайтын жерге, суға түсуге болмайтын жерге суға түседі. Белгіленбеген жерге. Сондай оқиғалар бізде өте көп. Сол жерлерде бізде көп тіркелген жаңағы суға батқан адамдар. Енді жаңа айтып жатырмыз, сүңгуірлердің жаңағы іздейтін өзінің уақыты, жаңа мерзімі, жалпы қауіпсіздігі туралы деп. Жалпы еліміз бойынша біздің облысымызда емес, әрине осы сүңгуірлердің де іздеу жаңағы суға кеткен адамдарды іздеймін деп жоқ болып кету фактісі тіркелді. Олардың да жаңа қамыстың арасына оратылып қалып біраз уақыттан кейін табылуы. Бұл да үлкен қайғылы оқиға. Сүңгуірдің артында да отбасы, бала шағасы бар. Оның жалпы өмір, сүңгуірлердің өмірінің қауіпсіздігі туралы айтсаңыз. Жалпы оларға да бір қауіпсіздік ережелері туралы арнайы оқыту, үйрету жұмыстар бар шығар. Ол сол жаңағы біздің мамандар оқудан өтеді. Арнайы оқудан өтеді. Оларда жаңағы ай сайынға тексерістер болады. Олар ай жаңағы уақыт сайын су айдынындағы төменге түсу уақыттары бар, сағаттары бар. Сол сағаттарын өте бітіп, жаңағы профессионализм дейді ғой, профессионалдық жаңағы өз мамандары болып табылып, содан кейін ғана жұмысқа кіріседі, іздеу жұмыстарына рұқсат алады. Ондай рұқсат алмай, біздің жаңағы ондай іздеулерге бізде мамандарды жіберілмейді. Жақсы енді. Бұл осы мүмкіндікті пайдаланып, тұрғындарға өрт қауіпсіздігін сақтау бойынша да қысқа нұсқа кеңесіңізді айтсаңыз. Құрметті облыс тұрғындары және қонақтары, қазіргі уақытта жаңа өрт қауіпті кезеңдеміз, ыстық кезеңдері басталды. Сонымен қатар жаңа халықтың демалыс күндері жаңа табиғатқа шығулар көп болады. Сол себеппен табиғи ортада болған кезде өрт қауіпсіздігі ережелерін сақтау туралы тағы да естеріңізге саламыз. Және жаңа орманда және далада жанып жатқан сіріңкелерді темекі тұқылдарын тастауға, қалын тоғайлардың қасына от жағуға және желді қатты жел кезінде от жағуға өздігінен тұтанатын материалдарды қалдыруға қатан тыйым салынады. Орман алқаптары маңында және саяжай учаскелерінде тұратын тұрғындарға құрғақ шөптер мен тұрмыстық қалдықтарды өртемеуді сұраймыз. Табиғи өртті байқаған кезде өрт ошағын өз күштеріңізбен жоюға тырысу қажет. Егер сөндіре алмасаңыз, біріншіден жаңа 101 номеріне немесе 112 телефонына хабарласуыңызды сұраймыз.
Жақсы, рахмет. Енді Данияр Тілеуханұлы, Бейбіт Ерболатұлы бүгін студиямызға келіп, осы тілсіз жаудан қалай сақтану керек, оның алдын алу үшін жалпы қауіпсіздік ережелері хақында толыққанды ақпарат бергендеріңіз үшін бүгінгі сұхбаттарыңызға алғысымызды айтамыз, рахмет дейміз. Рахмет. Құрметті көрермендер, біздің хабарымыз осымен аяқталды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.